Түркістан облысының тұрғыны күйеуін өлтірген үшін сотталды. 50 жастағы келіншек 8 жыл өмірін енді темір торда өткізеді. Оқиға Сайрам ауданында болды. Сотта белгілі болғандай, ішкілікке тойып келіп жанжал шығарған күйеуін әйелі қылқындырып өлтіріп тастаған. Сотталушы өзінің мұндай қадамға баруын марқұм күйеуінің 30 жыл бойына ащы суға тойып алатынмен қоймай, әбден мезі еткенмен байланыстырған. Айта кетейік, сотталған әйелдің 4 баласы бар, ең кішісі туған нан бастап мүмкіндігі шектеулі. Осы ішінде отағасы әйелін үнемі ұрып-соғып келген көрінеді. Әйелінің қолынан жан тапсырған 54 жастағы ер адам тұрақты жұмыс істемеген, анда-санда тапқанын араққа жұмсаған. Облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы қылмыскердің бұрын-соңды сотта болмағанын ескере отырып, 8 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Жанжалды ары қарай жалғастырып, өзі насыбай атағына, насыбаймен өзінің бетіне түкіріп, соны енді бәріне шыдамай енді қасында ешкім болмағанын пайдаланып, артынан келіп, сол аталған үстіндегі жемпірін белбеуімен артынан келіп, қылқындырып, қасақана қасақ ақшатқан.